Өз алауыңызды таңдап, мінезіңіздің жақсы қырларын біліңіз. Армысыздар, сіздермен бірге Керек арнасы. Суретте көрсетілген 6 алауға таңдауыңызды жасап болсаңыз, жауабын тыңдаңыз. Бірінші, сіз кемел тұлға болуға ұмтыласыз. Аздаған тәкапарлығыңыз да бар. Адамдармен қарым-қатынас жасауыңыз өте қиын. Кейде мінезіңізді өзіңізді түсінбей жатасыз. Жұмысты жан-тәніңізбен беріліп істейсіз. Адамзатқа ортақ мүдде үшін қызмет жасағыңыз келеді. Біреуге бірінші болып тиіспейсіз, бірақ тиіскенді ондырмайсыз. Махаббат атаулы құдіретті сезімнің алдында бас иесіз. Сіздің еңбегіңізге шынайы бағасын беретін жандар өте аз. Екінші, өзгелерді қамқорлыққа алуды жақсы көретін, жауапкершілігі мол адамсыз. Мінезіңіз де жайдарлы. Адамдардың сеніміне оңай ие боласыз. Жылдам қозғалып, әрдайым көтеріңкі көңіл күймен жүресіз. Әңгіме мен соңғы жаңалықтарды айтудың шеберісіз. Үшінші, ойшыл адамсыз. Бұл өмірдегі басты құралыңыз ойлау қабілетіңіз бен жаңа идеялар. Тыныштықта жатып ойланғанды жақсы көресіз. Білімге құмар жандармен тез тіл табысасыз. Өзімшілдікпен аулақсыз. Адамгершілік жайында көп ойланасыз. Тіпті уақытыңызды артық шығындайсыз деуге келеді. Дұрыс жолдан адаспау үшін бүкіл адамзатқа қарсы тұруға дайынсыз. Төртінші, жер бетінде сіз секілді адамдар өте сирек кездеседі. Өзіңізге ұқсайтын жандарды табуда қиын. Көп жағдайда өз ойыңызды жеткізе алмай қиналасыз. Сізге жеке кеңістік қажет. Шығармашылығыңызды ешкімнің пікіріне қарамастан дамыта түсуге тиіссіз. Ақ пен қараны дұрыс ажырата білесіз. Өте сезімталсыз. Айналадағының барлығын жүрегіңізге жақын қабылдайсыз. Бесінші, сіз тәуелсіз тұлғасыз. Ешкімнің қолына қарап жалтақтамайсыз. Барлығын өзім жасаймын деген өмірлік ұстанымыңыз бар. Өз күшіңізге ғана сенесіз. Бұл өмірде не қалайтыныңызды, қандай мақсаттарға ұмтылатындығыңызды жақсы білесіз. Ал айналаңыздағы адамдардан сізге адал болуын ғана талап етесіз. Сіз тәтті өтірікке қарағанда ащы шындықтың дәмін татуға әзірсіз. Алтыншы, адамдармен қарым-қатынасқа оңай түсесіз. Достарыңыз көп, әрі оларға әрдайым көмектесуге дайын тұрасыз. Адамдар сіздің жаныңызда болғаныңызды ұнатады. Сіз күн сайын жақсы бола түсудің амалын ойластырасыз. Айналадағылар үшін қызықты болғыңыз келеді. Өзгелердің махаббатына бөленуді жақсы көресіз. Сізді жақсы көрмейтін жандарды да қамқорлығыңызға алуға дайынсыз. Құрметті тыңдарман, таңдауыңыз мінезіңізге қаншалықты сай келді? Осы туралы ойыңызды пікірге бөлсе кетсеңіз.